Қайырлы таң, таңғы хабар бағдарламасының тұрақты көрермені. Естеріңізге саламын, хабарстар байқауы әлі де өз жалғасын табуда. Ендеше қатысушыларға назар аударыңыз. Я, құрметті көрермен, байқаудың шарттарын тағы да бір рет айта өтейін. Байқау шарттары мынадай. Хабар ТВ, таңғы хабар Instagram парақшасына жүктеліп, өз бейнеролигіңізді өзіңіздің Instagram-ыңызға жүктеуіңіз керек. Және міндетті түрде ұмытпаңыз, хабарстар хештегін белгілеуіңіз қажет. Бейнероликтің астына өзіңіз туралы толық мағлұматты жаза өтіңіз. Сіздің бейнеролик лүпіл санымен және әділ қазылардың әділ бағасымен бағаланатын болады. Байқау 3 номинация бойынша анықталады. Халық аспаптары, эстрада және жырлар, ән дәстүрлер бойынша. Бірінші, екінші, үшінші және көрермен көзайымын таңғы хабардың арнайы дипломмен, әрі қомақты сыйлығымен марапатталатынын естеріңізге саламын. Құрметті көрермен, қатысушыларды бірге тексеріп көрейік. Ол үшін мен Instagram парақшасына хабарсы хештегін жаздым. Бізге 100-ге жуық қатысушы өтініш білдірген екен. Мінекей оның біреуі Қуаныш Шәкіров бауырымыз. Әнін бірге тыңдап көрейік. Сенсіз арман бекер ғой, көңілімен сырласу. Өмір саны екен ғой, кездесумен қоштасу. Мінекей өздеріңіз көргенде Қуаныш бауырымыз гитарамен керемет әуен шырқапты. Сіз қалай ойлайсыз? Өзіңіздің пікіріңізді біздің төменде көрсетілген Instagram парақшамызға жаза кетіңіз. Ендеше Қуаныштың байқау шарттарын толық орындады ма? Қазір тексеріп көрейік. Хабарстар хештегін белгілепті. Хабар ТВ таңғы хабар парақшасына тіркеліпті. Дегенмен Қуаныш Шәкіров өзі туралы толық мағлұматты жазуды ұмытып кетіпті. Қуаныш бауырым, егер дәл осы бағдарламаны көріп тұрсаң, біздің шарттарды орындауға асығыңыз. Сізде әлі уақыт бар. Я, құрметті көрермен, келесі аптада тағы бір қатысушыға шолу жасаймын. Таңғы хабар бағдарламасы әрқашан және әр үйде қосулы болсын.